Темекі тартатын адам күніне орта есеппен 200 рет, айына 6000 рет, жылына 72 000 рет ішке түтін сорады. Мысал келтіре кетсек, темекі шегуді о бастан ойлап бастаған 100 адам болса, соның 80-і біртіндеп тұрақты шылым қорға айналады. Қазіргі таңда темекінің қаншалықты адамға зиян екені баршаға белгілі. Сол себепті шаһарымызда темекіге қарсы күресуге үндейтін акциялар жыл сайын өтуде. Біздің орталықтың арнайы әлеуметтік зерттеу жұмыстарын жүргіземіз. Ол зерттеу жұмысына бізде жаңа жастар, сонымен қатар дәрігер, педагогтары бар, саясаткер, барлық адамдарды қамтыған әлеуметтік зерттеу жұмысы бар. Ол жерде арнайы сауалнамалар жүргізеді. Сол сауалнамалардың қорытындысы бойынша Алматы қаласы бойынша темекі шегушілік 2014 жылы 100 адамға шаққанда 18.7% құраған. Яғни бұл 2013 жылға қарағанда қаншама есеге азайғанын көрсетеді. Темекі тартуға ниеттенсеңіз, уақыт созып кейінге қалдыруға тырысыңыз. Шылымға деген ниетіңізді басқаға аударыңыз. Мысалы, су немесе шырын ішіңіз, сағыз шайнап, жеміс жидек жеңіз. Және де темекі қорабын алысқа, қол жетімсіз жерге қойып қойыңыз. Мен темекіні шемішкемен алмастырып жүрмін, көмегі тиіп жатыр. Оның еш қиыны жоқ. Ең бастысы темекіні қою керек деген сөзді қою керек. Қоя алмай жүрмін деген жай ғана сылтау. Темекі тастау адамның мықты ниетімен, ерік күшіне, сабыр төзіміне көп байланысты. Әйтсе де ең тамаша орай ол ораза ұстайтын Рамазан айы. Бір ай ішінде сабырлық танытсаңыз, темекі дертінен мәңгілікке құтылуға болады екен.